Білім жүйесі еліміздің ең ауқымды әлеуметтік саласы. Бұл салада 6 миллионнан астам баланы, 600 мұнға жуық педагогты қамтыған 22 мұн білім беру үйімі жұмыс жасауда. Оның ішінде 11 500-ден астам балабақша, 8 мұн мектеп, 700 колледж бар. Білім саласын дамытудың ең басты шарты инфрақұрылымды дамыту. Бірінші жарт жылдықтың қортындысы бойынша мектепке дейінгі білім беру орын ашылды балаларды сапалы тәрбие мен қамту 91,5 бірде пайызға дейін артты ауыл мен қала мектептері арасындағы алшақтықты азайту мақсатында жыл сайын ауылдарда жаңа мектептер ашу мың мектепті жаңғыртудан өткізу мың робототехника химия биология физика стем секілді заманауи пәндік кабинеттермен жабдықтау жүргізілуде арнайы білім беру ұйымдарының желісі де артып келеді инклюзивті оқыту үшін жағдай жасаған мектептердің саны 88 пайызға дейін ал балаларды арнайы психологиялық педагогикалық қолдаумен қамту 80 пайызға дейін артты инклюзивті білім беруге жағдай жасау бойынша қосымша талаптар әзірленді әсіресе студенттерді жатақханамен қамтуға ерекше назарда бүгінде өңірлерде 2600 орынға арналған он жаңа жатақхананың құрылысы жүруде бұл колледж студенттерінің 85 бес пайыздан астамы жатақханамен қамтуға мүмкіндік береді мемлекет башысының тапсырмасына сәйкес мектептерде сапалы интернет көрсеткіші осы маусым айында үш есеге артты мектеп оқулықтары 100 пайыз цифрлық форматқа көшірілді қазіргі уақытта ол 11 платформада қол жетімді. сондай ақ ЕГОФ mobile қосымшасында білім жаңа сервисі іске қосылды орта білім туралы аттестат электронды үкімет порталы арқылы беріле бастады бұған дейін колледж дипломдары да электронды форматқа көшірілді мемлекеттің ең басты міндеттерінің бірі балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету және құқықтарын қорғау Белғы жылдың маусым айынан бастап әйелдер мен балалардың құқықтарын қорғау жөніндегі заң күшіне енді заңға жетпіс түзету енгізілді ол балаларға қатысты зорлық зомбылықтың алдын алуға және ол үшін жазаны күшейтуге бағытталған өңірлік бала құқықтары жөніндегі уәкілдердің мәртебесі бекітілді зорлық зомбылыққа ұшыраған балаларға көмек көрсету үшін арнайы бағдарлама жасалды 18 психология қолдау орталығы құрылды бала құқығы бұзылған жағдайда субъектіні ескертусіз тексеру еңгізілді. балалардың құқықтарын қорғау бойынша бақылау функциялары кеңейтілді 111 байланыс орталығының функциялары заңды түрде бекітілді жетім балалар мен ата анасының қарауынсыз қалған балалардың құқығын қорғау ерекше назарда оларды қолдау және өз бетінше өмір сүріге дайындау мақсатында тәлімгерлік институт енгізілді қамқоршылық органдары қызметкерлерінің штаты қырық пайызға өсті қазіргі уақытта олардың ембек ақыларын елу пайызға өсіру қарастырылуда сондай ақ министрлік білім беру ұйымдарында өрт қауіпсіздігін терроризмге қарсы қауіпсіздікті сақтау дабыл түймесінің видео бақылаудың турникеттер мен күзеттің болуын қамтамасыз ету бойынша талаптарды күшетті. бірінші рет білім беру ұйымдары толығымен қауіпсіздік жүйелерімен қамтылды балалардың қатысуымен қауіпсіздік шараларын сақтау бойынша елі үш мыңнан астам ақпараттық түсіндірме жүргізілді өткен жылдың қыркүйегінде бір түтәс тәрбие бағдарламасын еңгізді. білім беру ұйымдарында ата аналардың қатысуымен 684 астам іс шара өтті 22 үрі ірі әлеуметтік жоба республикалық менің бауырым дос болайық жобалары домбырашылар челленджі ағаш отырғызу жүргізілді былтырдан бастап еңгізілген білім берудегі өзгерістердің мың көшбасшысы жобасы аясында 109 қатсушы қатысушы мектеп директоры болып тағайындалды сондай ақ 30 мың педагог тегін біліктілігін артур курстарынан өтті су тасқыны кезінде 26 мыннан астам білім саласын қызметкері зардап шеккен халыққа көмекке ұмтылып табиғи апатқа қарсы тұрды министрлік білім алушылар мен педагогтерді қолдау жөнінде жедел шаралар қабылдады 5 мыңнан астам бала сауықтыру орталықтарына жолдама алды айта кету керек биылғы жылы бірінші рет балалардың демалысын ұйымдастыру бойынша бір қатар өзгерістер болды демалыс сауықтыру орындары үшін бірыңғай талап әзерленді. балалар сауықтыру орталықтарының реестрі бекітілді өңірлерде бірлеске мониторингтік топтар құрылды барлық оқушыларға қауіпсіздік техникаларын сақтау жазды қызықты өткізу жөніндегі гайдбук таратылды 24 төртінші жылдың қорытындысы бойынша екі жарым миллионнан астам бала демалыспен қамтылады білім сапасын үздіксіз арттыру министрлік алдындағы маңызды міндеттердің бірі Бейлғы жылы отандық білімнің дамуына ұқпал ететін түрлі факторларды анықтау даму бағытын пайымдау мақсатында білім сапасын бағалаудың ұлттық жүйесінің жаңа үлгісі жасалды сондай ақ біздің балаларымыз қол жеткізген жетістіктерде аз емес жыл басынан бастап қазақстан құрамасының жеңіс қоржыңы 361 медальмен толықты бұл марапаттар 12 екі халықаралық олимпиаданың жемісі оның ішінде 41 алтын 134 күміс 186 қола медаль бар сингапур қытай ақшта өткен робототехникадан халықаралық чемпионатта қазақстандық оқушылардың абсолютті жеңіске жетуін ерекше атап өтуге болады америкадағы бүкіл әлемдік ғылыми және инженерлік көрмеде өзбекстандағы математикадан халықаралық олимпиадада және авицена атындағы халықаралық биологиядан олимпиадада грузиядағы қыздар арасындағы математикадан халықаралық олимпиадада қытайдағы химиядан халықаралық менделеев атындағы олимпиадасында қазақстандық балалар 100% көрсеткішке қол жеткізді қазақстандық оқушылар балқандағы ең мықты жас математиктердің үздік үштігіне кірді оқушылардың мұндай жоғары жетістіктері бейлғы жылдың шілде айында қазақстанда тұңғыш шірет биологиядан халықаралық олимпиаданың өтуіне себеп болды Ел ордаға 81 елден 300-ден астам жас биолог жиналды біздің құрама қазақстандық білімнің халықаралық жоғары имиджін тағы бір мәрте дәлелдеп 100% нәтиже көрсетті